Сәлеметсіңдер ме, балалар? 29-шы сабақ қорытындылау. Бірінші есеп. Біздің сыныпта кейбір оқушылары сүйікті пәні ретінде математика мен қазақ тілін атайды. Сұрақтарға жауап бер. Неше оқушы математиканы сүйікті пәні деп санайды? Мінекей бізде математика және қазақ тілі берілген екен. Санап көрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Яғни 7 оқушы математиканы сүйікті пәні деп санайды екен. Келесі, неше оқушы қазақ тілін сүйікті пәні деп санайды? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 оқушы қазақ тілін сүйікті пәні деп санайды екен. Неше оқушы математиканы да және қазақ тілінде сүйікті пәні деп санайды екен? Яғни мына қиылысуындағы есімдерді санаймыз. 1, 2, 3, 4. 4 оқушы математиканы да қазақ тіліне де сүйікті пәні деп есептейді екен. Санжардың математиканы да қазақ тілінде жақсы көретіні рас па? Әрине, Санжар математиканы да, яғни қазақ тілінде жақсы көреді екен. Ол рас. Келесі, Майраның математиканы жақсы көретіні рас па? Рас, Майра математиканы жақсы көреді екен. Екінші есеп. Есептерді шығар. Екіге бөлінетін бір таңбалы сандар жиынын көк дөңгелекке, яғни көк дөңгелекке бір таңбалы сандар жиынын жазуымыз керек екен. Екіге бөлінетін. Яғни екіге 2 бөлінеді, 4 бөлінеді, 6 да бөлінеді, және 8 де бөлінеді екіге. Ал қызылға 3-ке бөлінетін, қызыл мына диаграммаға, қызыл шеңберге 3-ке бөлінетін бір таңбалы сандарды жазуымыз керек. 3, 6 бөлінеді, 9 бөлінеді. Енді осы жиындардың қиылысында неше элемент бар? Осы жиындардың қиылысында бір ғана элемент бар. Ол 6 саны. 6 саны жаңағы 2-ге де бөлінеді, және де 3-ке де бөлінеді. Ұқтыңдар ғой, иә? Екінші есептің әнұсқасы, 2-ге бөлінетін 20-ға дейінгі сандар жиынын көк дөңгелекке жаз, 3-ке бөлінетін 20-ға дейінгі сандар жиынын қызыл дөңгелекке жаз. Әрбір жиында неше элемент бар? Осы жиындардың қиылысында неше элемент бар? Жақсы, 2-ге бөлінетінді көк жиынға жазатын болсақ, яғни 2-ге 2 бөлінеді, 4 бөлінеді, 6 бөлінеді, 8 бөлінеді, 10 бөлінеді, 12 бөлінеді, 14 бөлінеді, 14, 16 да бөлінеді, 18 бөлінеді, 18 және де 20 бөлінеді. Иә, екі санына осы осы сандар бөлінеді. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Енді 3 санына бөлінетін сандар жиынын мына көкке қызыл дөңгелекке жазуымыз қажет екен. Яғни 3, 3-ке бөлінеді, 6, 3-ке бөлінеді, 9, 3-ке бөлінеді, 12, 3-ке бөлінеді, 15, 3-ке бөлінеді, 18, 3-ке бөлінеді. Мінекі осы сандар 3-ке бөлінеді. Енді әрбір жиында неше элемент бар? Мына жерге 2 де бөлінеді, мында 3-ке бөлінеді. Мысалы, 2-ге бөлінетін жиында неше сан бар екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 элемент бар екен. 10 элемент бар екен. Ал 10 элемент бар екен. Ал енді 3-ке бөлінетін жиында қанша элемент бар екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 элемент бар екен. Ал енді осы жиындардың қиылысында неше элемент бар? Қиылысында 3 элемент бар. Яғни бұл 3 элемент, 3 сан. Ол 2-ге де және де 3-ке де бөлінетін сандар жиыны болып табылады мына қиылысындағы. 6 ол 2-ге де бөлінеді, 3-ке де бөлінеді. 12 2-ге де, 3-ке де. 18 ол 2-ге де және 3-ке де бөлінеді екен.
Үшінші есеп, сыныпта үш қатардың әр қайсында үш партадан бар. Сыныпта барлығы неше парта бар? Яғни бізде қатар, үш қатар бар екен. Әр қатарда үш партадан барлығы неше парта бар? Шешуі үшті үшке көбейтеміз. Үшті үшке көбейтетін болсақ, тоғыз. Яғни тоғыз партадан. Жауабы барлығы тоғыз парта бар. Үшінші есептің ән нұсқасы, есепті шығар, оны есептің нұсқасымен салыстыр, ән нұсқасымен салыстыр. Сыныпта үш қатардың әрқайсында үш партадан, сыныпқа тағы төрт парта әкелінді, барлығы неше парта болды? Қысқаша жазылу, қатар үшеу, әр қатарда үш партадан әкелінді, тағы да төрт парта. Барлығы неше парта бар? Енді шешуін табатын болсақ, үшке үшті көбейтеміз. Содан кейін қосамыз төртті. Тоғызға төртті қосатын болсақ, он үш парта екен. Барлығы он үш парта бар. Парта болды. Үшінші есептің Б нұсқасы, қысқаша жазылу бойынша Ә нұсқаға Ә есепке кері есеп құрастыр. Яғни болды бізде белгісіз парта үш қатар, әкелінді төрт парта, барлығы он үш парта. Яғни шешуіне келетін болсақ, бұл жерде қысқаша жазылу бар. Енді тек шешуін ғана жазатын болсақ, бұл жерде 13-тен 4-ті азайтамыз. 13-тен 4-ті азайтатын болсақ, бізде 9 болады. Яғни 9-ды 3-ке бөлсек, 3 қатарға. Яғни 3 партадан болғаны бізге мәлім болады. Жауабы болды 3 парта деп жазамыз. Екіншісі, болды үш партадан үш қатар, әкелінді белгісіз, барлығы 13 парта. Шешуіне келетін болсақ, 13-тен азайтамыз, 3 көбейту 3. Яғни 13-тен азайтамыз 9-ды, мәні 4. Яғни әкелінді 4 парта. Жауабы әкелінді 4 парта. Келесі есеп, болды үш партадан белгісіз қатар, әкелінді төрт парта, барлығы 13 парта. Енді бұл жерде шешуіне келетін болсақ, 13 азайту 4 бөлу 3. 13-тен 4-ті азайтсақ 9, 9-ды 3-ке бөлсек 3 шығады. 9-ды 3-ке бөлсек 3 шығады, яғни бұл 3 қатар бар екен бізде. Қы дейміз, яғни қатар. Жауабы 3 қатар бар. Мінекей. Төртінші есеп, есепті шығар. Мектептегі жөндеу жұмысына 3 килограммнан 2 құты көк және 15 килограмм ақ бояу сатып алынды. Барлығы неше килограмм бояу сатып алынды? Қысқаша жазылу, яғни көк бояудан 2 құты 3 килограммнан, ақ бояу 15 килограмм екен. Барлығы қанша килограмм бояу бар? Шешу, енді 2-ні 3-ке көбейтеміз, қосамыз 15-ті. Яғни 6 килограммға қосамыз 15 килограммды. Барлығы 21 килограмм бояу сатып алынған екен. Жауабы барлығы 21 килограмм бояу сатып алынды. Сатып алынды. Төртінші есепте енді кері есеп шығар дейді. Көк, яғни 6 килограмм, ақ 15 килограмм. Нешеге артық? 15-тен 6-ны азайтсақ 9 килограмм, ақ бояу 9 килограмм артық әкелінді деп жаздық. Келесі, көк 6 килограмм, ақ белгісіз 9 килограмм артық. Шешу 6-ға 9-ды қосақ 15 килограмм ақ бояу екен. Жауабы ақ бояу 15 килограмм деп жаздым.
Бесінші есеп көрсетілген қосындының мәні шығу үшін әр топтан 3-3-тен сан таңдап ал. Яғни мына жерде 100 шығу керек екен. Ол үшін 45-ке 15-ті қосатын болсақ 60. 60-қа 40-ты қосақ 100 шығады. Яғни 45 қосу 15 қосу 40 мәні 100 шығады екен. Келесі 990 шығу керек екен. 990 шығу үшін 450-ге 410-ды қоссақ 860, қосу 130. Мінекей 450 қосу 410 қосу 130. Мәні бізде болады 990. Келесі 88 шығу үшін так 24 қосу 26 50 болады. Қосу 26, қосу 38, мәні 88 шығады. Енді 77 шығу үшін, мені оп оңай екен, 33 қосу 44, қосу 0, мәні 77 шығады екен. 8-ші есеп, есепте 75 дециметр квадратқа 45 дециметр квадратты қосатын болсақ, онда 110, 120 болады екен. 120 дециметр квадрат болады екен. 4 метрге 8-ді көбейтсек 32 метр квадрат. 45-ті 5-ке бөлсек 9 сантиметр квадрат шығады. 800-ден 235-ті азайтатын болсақ 765. 565 метр квадрат шығады екен. 565 метр квадрат шығады. 7-ші есеп, яғни бағасы 6 теңге, құны 30 теңге, саны белгісіз дана. Енді санын табу үшін құнын бағасына бөлеміз. Яғни 30 теңгені бөлеміз 6 теңгеге. Сонда бізде саны шығады, яғни саны 5 дана екен. Жауабы саны 5 дана болады. Екіншісі бағасы 7 теңге, саны 5 дана, құны белгісіз. Құнын табу үшін бағасы мен санын көбейтеміз. Яғни 7 теңгені көбейтеміз 5 данаға. 7-ні 5-ке көбейтек, яғни 35 теңге шығады екен. Жауабы құны 35 теңге болады. Саны 8 дана, құны 40 теңге екен. Бағасы белгісіз. Бағасын табу үшін құнын санына бөлеміз. Яғни 40 теңгені бөлеміз 8 данаға. Сонда бізде 5 теңге шығады екен. Жауабы бағасы 5 теңге деп есептелінеді. 8-ші есеп, 2, 7, 9 цифрларын пайдаланып, қанша 3 таңбалы сан жазуға болады? Шешімін көрсету үшін 3 түсті қарындаш пайдалан, мүмкіндіктер тармағын құр. Балалар, енді мен мүмкіндіктер тармағын құрайын, менде түрлі түсті қарындаш жоқ. 2, 7, 9, 279, 7, 9, 2, 9, 2, 7. 2, 9, 7, 7, 2, 9, 9, 7, 2. Осындай мізде мүмкіндіктер тармағы шығады екен. 9-ші есеп, өрнектерді оқып, олардың мәнін тап. 35 бөлу 5, қосу 5, көбейту 6. Бірінші, бұл жерде көбейту орындалады, және бөлу. 35-ке 5-ті бөлетін болсақ 7, қосу 30 болады, көбейтетін болсақ. Яғни 7-ге 30-ді қоссақ 37 болады мәні. Келесі, 22-ке 8-ді қоссақ 30, 30-ді 5-ке бөлсек 30 бөлу 5 мәні 6-ға тең, 6-ға 7-ні қоссақ мәні 13-ке тең екен.
Келесі 15-ті 3-ке бөлсек 5, 45-ті 5-ке бөлсек 9, 9-ға 75-ті қосатын болсақ 84. 48-ден 28-ді азайтсақ 20, 14-ден 9-ды азайтсақ 5, 20-ны 5-ке бөлеміз. 20 бөлу 5 мәні 4-ке тең екен. Келесі 8-ді 5-ке көбейтеміз 40, 32-ні 4-ке бөлсек 8, яғни 40 қосу 8 мәні 48-ге тең. 70 азайту 5 көбейту 4, бұл жерде 5 көбейту 4 бірінші орында алады. 20, 70-ден 20-ны азайтсақ 50, 50-ден 9-ды азайтсақ мәні 41-ге тең. 73-ке 29-ды қосақ 102, 5-ке 9-ды көбейте 45. Енді 102-ден 45-ті азайтатын болсақ мәні 57-ге тең екен. Келесі, мына жерде бөлу орындалады. 40-ты 8-ге бөлсек 5, 5-ті 73-ке қосатын болсақ 78, жақшаның іші 78-ге тең. Яғни 400-ден азайтамыз 78-ді мәні 322-ге тең. Келесі есеп, жақшаның іші 4-ке тең болады. 5-ті 4-ке көбейтек 20, 20 қосу 59, мәні 79-ға тең. 5 көбейту 8, 40, 27 бөлі 3, 9, 40-қа 9-ды қоссақ 49, 82 азайту 49, мәні 33-ке тең болады. Бұл жерде бірінші бөлі мен көбейту орындалады, 35, мына жерде 5. 5-ке 35-ті қосатын болса 40, 55 қосу 40, мәні 95 болады. Мына жерде 100 деп жазып аламыз, азайту. 26-ға 14-ті қоссақ 40, 40-ті 8-ге бөлсек 5 екен. 100-ден 5-ті азайтсақ мәні 95-ке тең. Оныншы есеп, ұпайларды сана, көбейту және қосу таңбаларын пайдаланып өрнектер жаз. Енді бұл жерде ұпайларды санайтын болсақ, 7-де бізге 4 рет тигізген екен, яғни 7-ні 4-ке көбейтіп, оны 3-ке қосамыз. Себебі 3 ұпай біреу ғана. 7-ні 4-ке көбейтек, бізде 28, 28-ге 3-ті қосатын болсақ 31. Яғни бұл жерде 31 ұпай екен. Келесіде бізде 3-тіктен 4-теу бар екен, 4 рет тигізген екен 3-ке. Сондықтан 3-ті 4-ке көбейтеміз, оған қосамыз 10-ды, 10-ға 1-ақ рет тиген екен. 3-ті 4-ке көбейтетін болсақ 12 қосу 10 мәні 22-ге тең. Келесі, бұл жерде 7 санына 2 рет тиген екен. 3 санына 3 рет тиген екен. 1, 2, 3. 7-ге 2 рет. 7-ге 2-ні көбейтсек 14 қосу 9 болады. 14-ке 9-ды қоссақ 25 ұпай екен.